Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің ұжымы Серік Бермағанбетовті еске алуға арналған ғылыми семинар ұйымдастырды. Ол осы оқу орнында біраз жыл кафедра меңгерушісі, филология факультетінің деканы қызметінде болды. Алғаш қазақ тілі мен әдебиеті мамандығы ашылған кезде оқу сапасын арттыру үшін жемісті еңбек етті. Жиында ғылыми мұрасын зерделеніп, келелі тақырыптарда баяндама болды. Іс-шараға жиналып отырмыз. Бұл республикалық семинар форматында. Осы біздің университеттің, осы Ақтөбедегі белгілі адамдардың қатысуы бар. Сонымен қатар онлайн форматында республикалық әр жерінен біраз ғалымдар қатысып отыр. Осы Серіктің тақырыбына жақын адамдар, араласқан адамдар, осылар белгілі ғалымдар. Бүгін осы сол марқұм әріптесімізді бір жағынан еске алу, екінші жағынан осы ғылымның шаруасын түгендеу. Негізгі баяндамалардың бір қатары әдебиеттің тарихына қатысты, сосын Серіктің артында қалған мұрасын зерделеуге арналады, және осы әдебиет тарихының кейбір осы Серіктің тақырыбына жақын кейбір мәселелер көтеріліп талқыланатын болады.